Пәлінше ефтер. Басымыз қосылса, әңгіменің арқауы тек қана пәлінше ефтер. Сөзімізге мысал болатын тек қана пәлінше ефтер. Жақсылығын асырып, мақтасақ та, ол пәлінше ефтер жайлы. Жамандығын ашынып, даттасақ та, ол пәлінше ефтер жайлы. Табысқа жетіп, биікке өсетінде, жолы болмай кері кететінде пәлінше ефтер. Ал ең қызығы, жұрттың аузындағы пәлінше ефтер алыста да емес, ақышта да емес, Қазақстанда ғұмыр кешіп жатыр екен. Атаңызға айналған пәлінше ефтер. Енді ыстық болса, ыстық болса шыдайсыңдар. Суық болса да жаман ғой. Бәрі ісіп жатырмын. Сосын сөйлесеміз, жақсы. Сосын хабарласам. Не болды? Не іздеп жүрсің? Жұмыс па? Я, ақшам жоғалтып алғам ғой, соны таба алмай жүрмін. Қой. Ей, оны табудың жақсы жолын білемін. Қандай? Ол үшін ең алдымен жұмысқа орналасу керек. Жақсы, жұмысқа кетті. Тиын дұрыс бір нәрсе айта алмай десем сен. Трактарис, wonderful. Әр қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар, ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана, ақыл айтар солар ғана, жол күзеткен тұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен, айгүлдей бір мәртебеге ақ халаққа киінген. Күніменен түніменен пайда көрем деп несиеден, берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер арубыздары жүрген риза боп, ал еріктің көлемі атқаратын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зағы. Әселек! Апа! Қамыр жаюдан, құрт жасаудан, бауырсақ пісіруден әлем чемпионы. Қамыр жайғанда оның қалыңдығы тура 5 мм, құртының диаметрі тура 3 см қылып жасайды. Және минутына 50 бауырсақтан пісіре алады. Қалайсың? Сосын ішкін келе ма? Иә. Шоколад жегін келе ма? Иә, әрине. Онда түкенге бар да, тағы айран және картоп ала сал. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Сол жұлдыздан ішінбейсі. Аға лейтенант Пәленшеев. Аға лейтенант Пәленшеев сері. Ең адал, ең таза, ең қатал жол сақшысы. Ешқашан, еш уақытта пара алмаған, заңды бұзуға жол бермеген. Сондықтан қазір бірде бір досы, бірде бір туысқаны араласпайды. Онымен араласатын тек көлігі жоқ достары. Сынау, жол ережесін бұздыңыз білесіз ғой. Бағдаршамның қызылшысын өттіңіз, оған 37 мың теңге төлейсіз. Сосын екі сызықты басқаның үшін оған тағы да 42 мың теңге төлейсіз. Құжаттарыңыз. Мә емес, мемлекеттік қызметкерге дөрекі сөйлегенің үшін 50 мың теңге айыппұл. Сақтандыру полисі. Мынаның уақыты өтіп кеткен, бұған 36 мың теңге. Тек паспорт. Ұмытып кеттім, тек паспортты. Құжатты ұмытқаның үшін 42 мың теңге айыппұл төлейсіз, білесің ғой. Сосын анау доңғалағыңыз. Жазда жүретін доңғалақпен қысты күні жүрсіз. Жаңадан заң шыққан 150 мың айыппұл төлейсіз анаған. Сонымен барлығын қосқан кезде 310 мың теңге айыппұл. Қанша? 310 мың. 310 мың теңге. Аға, үстіне 50 мың қоссаңызшы, машинаны тастап кете салайын. 50 мың? Енді менде ақшалай жоқ. Оо, сен ғана көзілдірігіңнің бір шеті шытынапты ғой. Неге сен шытынаған көзілдірікпен көлік жүргізесің? 50 мың теңге айыппұл салынады сенің сол үшін. Түсін ба? Кілт тәкіл бар.
Сәлеметсіз бе, ағай? Мен жүргізу куәлігін алу үшін емтихан тапсыруға келдім. Болды. Емтиханнан өтпедіңіз, шыға берсеңіз болады. Қалайша? Мен әлі моторды қосқан жоқпын ғой? Қарындас, моторды қосу үшін біріншіден алдына отырады. Жарнама. Барлық жоғалған заттарды тауып береміз. Жоғалған ұялы телефонды табамыз. Жоқ, бұл қажет жоқ. Жоғалған итіңізді табамыз. Жоқылған иттің есін табамыз. Жоғалған күйеуіңізді табамыз. Жоғалған әйеліңізді табамыз. Мыналар бір-бірін табылмай жоқ. Так. О, жоғалған барлық затыңызды тауып береміз. 391-3906. Алло, саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіз бе? Сіздер кез келген затты тауып бере аласыздар ма? Біз кез келген затыңызды тауып бере аламыз. Мен ана үйдің ішінде ақшам жоғалтып алып едім. Тауып бере аласыздар ма? Әрине, біз кез келген затыңызды тауып береміз. Мекен жайыңызды айта беріңіз. Мекен жайымыз Сауранбаев көшесі 34-ші үй. Сауранбаев? Аха. Сауранбаев көшесі дейсіз бе? Ол қай жер еді? Ол ана Оралбаев көшесіне жоғары ғой. Оралбаев дейсіз бе? Аха. Ол қай жер еді? Оралбаев, неден? 80-баев көшесінен төмен. Сексенбаев, Сексенбаев, білмейді екен, ол қай жер еді? Е, сендер көшені табамай жүрсіңдер, менің үйімнің ішіндегі ақшаны қалай табасыңдар? Не көшесі сендер? Қызығы. Так. Кез келген затыңызды тез арада тауып береміз. Көрейік ал. 215-45-86. Алло, саламатсыздар ма? Алло, сәлеметсіз бе? Сіздер кез келген затты тез арада тауып бересіздер ма? Табамыз. Мен үйімнің ішінде ақшаны жоғалтып алып едім. Мекен жайыңыз? Тауып ал. Қатырып. Абзал. Аха. Бұлай. Мұна Бағдаршамның қызыл түсіне өткенің үшін? Иә. Мұна қауіпсіздік белдігін тақпағаның үшін? Иә. Ал мұна қоқыс тастағаның үшін? Ағатай, қандай қоқыс? Мен қоқыс тастаған жоқпын. Бүгін бізде акция болып жатыр. Екі жол ережесін бұзсаң, үшіншісі тегін. Не болды көңіл күйің жоқ қой? Бағана ақшаны әлі табылмай жүр. Қой? Қанша еді? $100. $100. Топ берейін ба? Ебе, қалай табасың ғой? Мен оған арнай адамды шақырдым. Табамадық, ешкім таба алған жоқ. Адамыңды қайдан сен? Топ берейін ба деймін? Табамайсың дедім ғой. Тапсам шал. Табамайсың ғой, болды қойшы. Бәстесейік онда. Ал, мә, бәстесейік ал. Қанша? $100. $100 ма? Ал, да. Таба. Бәсте ұсылып қалдым ба? Бағамна тауып алғам мен. Ақша іздегенше жұмыс ізде. Не болатып көзіңіз? Бағамын тауып алғам деді. Ал енді көлік жүргізу емтиханын бастайық. Машинаны оталдырыңыз.
Жарай, жарай, өзім. Тормозды басыңыз. Ортасындағы педаль. Ағай, менің көлік айдауымды көрдіңіз ғой. Мен қанша уақытта жақсы айдап үйренем? 5-6. 5-6 күн? Жоқ. 5-6 ай? Жоқ. Түсінбедім, ағай. 5-6 машина соғасың, сосын үйренесің. Иә, балалар. Сонымен мынаны кім жазды? Мынаны кім жазды дейм? Жоқ, сендер немене үндемей қалдыңдар, а? Мынаны кім жазды дейм сендерге? Маржан апай... Не Маржан апай? Не Маржан апай? Сендер айтасыңдар ма, жоқ па? Тақтаға мынаны кім жазды? Айтпайсыңдар ғой, а? Онда мен айтайын сендерге. Мынаны... Мен жаздым. Мен... Осында мен жазбасам, сендер өздерің неге жазбайсыңдар, а? Бахил шешеміз. Аяғыңызға бахил киіңіз. Бахил шешеміз. Мен сендерге бір анекдот айтып берейін. О, ой, Базеген, сіз анекдот айттырыңыз. Сіздің анекдоттарыңыз естімейлі қай заман? Базеген анекдот айтқан кезде өмірімнің ұзарып бара жатқан сезінемін ғой. Жарайды. Бір күні. Тоқтасай, әлі айтқан жоқпын ғой. Иә. Содан бір күні әлгі бауырсақ. Бауырсақ. Сол бауырсақ ше. Асылық болды ғой. Бауырсақ басы қаны бар ғой, басы бар қаны қағанда. Ойлайсын, бауырсақ. Ой-ой-ой-ой, шегім, шегім, ой-ой-ой-ой. Ай, қатырасы, қатырасы, қатырасы. Жарайды, мен бар су ішіп келейін. Мен де бір анекдот айтып берейін. Баяғыда бір Буратино суға батып өліп қалды. Кетші бәрі. Су демекші. Буратино суға батып өліп қалды. Буратино суға! Буратино суға батып өліп қалды. Ал енді емтиханымызды жалғастырайық. Келесі сұраққа дайынсыз ба? Иә. Онда тыңдаңыз. Автомобильдің қозғалтқышы мен
моторы қалай жұмыс істейді? Қалай еді? Ағай, сұрағыңызды қайталап жіберіңізші. Автомобильдің қозғалтқышы мен моторы қалай жұмыс істейді? Ағай, мен өз сөзіммен айтып берсем болады ма? Иә. Негізі мотор деген былай жұмыс істейді. Дұрыс ма, ағай? Сіз түсінбей қалған шығарсыз. Қиық деген ол тормоз. Ал мотор бұл жұмыс істейді. Жарайды, онда тағы бір әңгімені айтып берейін. Арыстаннан қай жақтықсың деп сұраған ғой. Сөйтсе арыстанмын депті. Сендер білмейсіңдер ғой. Мына Бразилия бар ғой, негіз қазақтың жері. Бразил деген сөз. Экватор мысалы. Екі батыр деген сөз. Шығарады. Аргентинада арғындар, Албанияда албандар тұрады деген. Жарайды. Отыра беріңдер. Мен бар су ішіп келейін. Албандар. Берік, сен неге күлмей отырсың? Ертең жұмыстан шығайын деп отырмын. Қойшы. Жақсы, бір жерге жұмысқа шақырып отыр. Ташегерлер, түсінбедім сендер. Неге күліп отырсыңдар? А? Сіз шығып кеткен әңгіме ғой. Күлей ме адам деген осындай. Қас көз. Алло. Я Пәленчиев. Қалай? Қалай жұмыс қалмайтын болдық? Алло? Алло? Саған не болды? Жаңағы айтқан анекдотыңызды енді түсініп отырмын ғой. Бразилия, Бразил! Бағас, қалай жұмысқа? Жұмыс? Не мынау? Өзің бар ма сенің? Не істедің маған? Ой, жақын жүрді жүргем, сол соқ бетейін деген ба? Соқсан, осылай соғасын ба сен? Осылай соғасын ба деймін саған? Кім істеген дан? Жұмыссыз бәле. Құр көзімді көрмей. Кет бәрі. Жақсы, сау болыңыз. Қол жүре берсін. Бәленше Василий, сіз жүргізу куәлігін ала алмайсыз. Өйткені, сізде көлік жүргізу қабілетіңіз жоқ. Қалай? Сонда менде жоқ екен қабілет, мен көлік жүргізе алмаймын. Өй, сіз мұқты болсаңыз, өзіңіз жүргізіп көріңізші. Қане, көріңізші өзіңіз жүргізіп. Қой, маған болмайды. Неге болмайды екен сізге? Өйткені менде жүргізу куәлігі жоқ. Сау болыңыз. Мен мен қала орнына алып барамын. Мен қалай жүрмеседі?
Қалайсың бер? Жақсы бер, қалайсың? Жағдайыңыз қалай? Бәрі жақсы. Несие алмағалы көп болды. Сол соғып кеткен дедім саған. Қысқасы, ақша керек. Бірден айтайын. Бере алмаймын. Бермеймін. Қайдасың несиені, айтыңызшы? Үй аламын. Қазақта мақал бар. Үй алу оңай, несиесін төлеу қиын деген. Тойға десемші, қызымды ұзатамын. Несиесіне қарап қызын ал деген бар. Үй бересің бе, бермейсің бе? Несиесі бардың жаңы жоқ деген бар. Жарайды, айтшы ем болмаса. Пайыздар қандай? Пайыздар ой ба, пияздай, пияздай әші. Ай, сен кімсің өзің? Туысқан емессің бе? Мен туысқанмын. Несие дұшпан. Депозит дос. Депозитке ақша қос. Қойшы, ренжідім саған. Сен туғанда мен не үшін қуандым? Бір рет несие алып бермесең, несіне туысқан болып жүрсің? Туысқандар үшін отырған жоқсың ба мұнда? Дұрыс, туысқандар үшін отырмын. Әдейі отырмын. Соларға несие бермеу үшін отырмын. Күнделікті миллиондаған адамдар туыстары арқылы пайыздары өте үлкен несиелер алады. Ал мен болсам, күнделікті кем дегенде 200 туысқанды ипотека деген нәрседен құтқарып отырамын. Туысқандарыңды құтқар. Әлеуметтік бағдарламасы. Бірге біз жеңеміз. Жарайды. Сүндім. Жарайсың. Әлеуметтік бағдарлама дегенің қалай кетті? Сөйтпесем болар күнде келе береді. Ай, туысқандар да қоймайтындар ба. Кешіріңіз. Иә. Мен жақын арада жүргізу куәлігін аламын. Одан кейін көлік алсам ба деген ойым бар. Көлігіңіз қанша тұрады? 5000 доллар. 5000 доллар? 4000-ға бересіз ба? 4000-ға ма? Ал 4000-ға. 3,5-ға. 3,5-ға ма? Ал 3,5-ға кет. Қарындас, бұл. 3000-ға. 3000-ға? Ал 3000-ға. Туй ағай, менің ақшым жетпей тұр. 2000-ға бересіңізші? 2000-ға ма? Иә. Алшы 2000-ға. 2000-ға? Иә. Мүмкін 1000-ға? 1000-ға? Иә, 1000-ға. Ал. Сіз неге мен айтқан бағаға келісе бересіз? Ай әлде, мына көліктің жасайтын жерлері көп па? Қарындас, алам десеңіз қазір алып кетіңіз. Көліктің иесі келсе, сіз машинасыз, мен ақшасыз қалам. Әке, апа, мен сіздерді өзімнің болашақ жарыммен таныстырғалы тұрмын. Таныс қойыңыздар, есімі Жазира. Біз екеміз бір-бірімізді өте қатты жақсы көреміз. Бір-бірімізге қоя тұршы. Бір-бірімізге деген түсінушілігіміз өте керемет. Құдай қаласа, осы жылы жазда бізге жақсылап тұрып бір той жасап берсеңіздер. Қоя тұршы дедім ғой. Жақсылап той жасап берсеңіздер, екеумізден асқан бақытты жан болмайды деп ойлаймын. Жан. Не болды? Менің атым Жазира емес, Айнұр. Айнұр? Кешіріңіздер, шатасып кетіппін. Қазір Жазираны алып келемін. Кешіріңіздер.
Ақтың баласының ақ жолықты апасы бар. Ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана ақыл айтар солар ғана. Жол күзеткен тұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен. Айгүлдей бір мөлдеге ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден. Берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер ару қыздары жүрген риза болып. Ал еріктің көлемі атқарылатын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зарды. Бұл отбасы